Кейде ең үлкен байлық алтында, атақта емес. Ең шынайы байлық достық. Бұл Айдар мен Лияның достығы жайлы хикая. Олар бірге күлді, бірге армандады. Бірақ бір күні кішкентай ғана түсініспеушілік олардың арасын алыстатты. Достық кейде сыналады. Сол кезде шын дос кешіре білетін адам. Лия қателігін түсініп, досының көңілін қалпына келтіру үшін бар күшін салды. Ол сынған ойыншықты жөндеп, достығын қайта қалпына келтірді. Ал Айдар кешірді. Себебі шынайы достық түсіністік пен мейірімнен тұрады. Уақыт өте реніш ұмытылады. Ал жүректе тек жылы естелік қалады. Достық өмірдің ең әдемі сыйы. Сондықтан досыңды қадірле. Себебі нағыз достық жүректе мәңгі орын алады.